Қазақстан халқының тілдері күніне орай Қаратөбе ауданында дәстүрлі тіл фестивалі өткізілді. Онда жыл бойғы жұмыстар қорытындыланып, мемлекеттік тілдің мерейін арттыруға үлес қосқан жандар марапатқа ие болды. Бүгінде ана тіліміз достықтың тіліне айналып, елдегі тұтастық пен ынтымақты нығайтуға зор ықпал етуде. Саф тіліміздің тазалығын сақтап, келешекке сол қалпы жеткізу бүгінгі ұрпаққа аманатты. Осы орайда Қаратөбе жерінде ана тіліміздің аясын кеңейтуді көздеген шаралар егемендік алғалы толастаған емес. Биылдың өзінде ауқымды шаруалар атқарылды. Фестиваль мақсатта жыл бойғы жұмысты қорытындылау, нәтижесін шығару. 42 ай толығымен тіл айлығы, сондықтан да әртүрлі байқаулар, шаралар өтеді, конференция өтеді, дөңгелек үстелдер, семинар өтеді. Байқаулардың жалпы қорытындылары осы тіл фестивалінде болады. Осындай фестивальдар жалпы мемлекеттік тіл мәртебесін асқақтатуға, бірлікке шақыруға. Енді өзіңізге жақсы белгілі, тұтастықтығы тіл болғандықтан сол бірлік мәселесі осындай үлкен шараларды көтеріледі. Салтанатты жиын тағылымды шаралармен өрілді. Дәстүрлі әндер шырқалып, көрерменнің көкейін ой салған қойылымдар ұсынылды. Сондай-ақ мемлекеттік тілдің мәртебесін асқақтатуға үлес қосқан аудандық мекеме ұйымдардың өкілдері және 1001 мақал 101 жұмбақ байқауының жеңімпаздары да марапатталды. Біздің тіліміз биік болсын. Қадыр Мырзали атамыз айтқандай, ана тілің арың бол, ұятың боп тұрбетте, өзге тілдің бәрін біл, өз тіліңді құрметте дегендей, біз өзіміз жанашыр болып, өз тілімізді құрметтей білейік дегім келеді. Шара барысында мамандар елде қолға алынған жазу реформасына тоқталып, маңызын айтты. Латын әліпбиіне ауысу ұлттық сананы жаңғыртудың бір бағыты саналады. Рауан Дели, Заманбек Қалжанов, Нұртай Батырғали, Ақжайық арнасы.